Қозғалмай тұра тұрыңыз. Сендер кімсіңдер? Өлтіріңдер! Кім бұйрық берді? Бізді бірінші сатып кеткен мына сізсіз. Мен сізді тірі қалдырмаймын.